Неке қыздар, біз жилетті бастамас бұрын, біз осылай бірінші есеп қисап жүргіземіз міндетті түрде әр тоқыманың алдында. Бізге ол үшін ең алдымен осылай образец тоқып алу керек болады бізге. Осы образецті есептейміз. Мысалы, мына жерде менде 10 петлям 5-5 сантиметр болды. Осылай прямо осы жерде отырып санайсыздар 10 петляны, өлшейсіз сызғышпен. И 10 рядом 4 сантиметр болды. Одан кейін, мынау бізде 2 жасар баланың өлшемі, я? Обхват бедра 56, обхват груди 53, длина жакеттің ұзындығы 36. Енді біз мынау инемізге теретін петляны, қанша петля аламыз, соны есептеуіміз үшін. 10 петляны бөлдік 5-5-ке. Одан шығады 1-818. Яғни ол дегеніміз бізде 1 сантиметрде 1-818 петля бар. Келесіде дәл солай 1 сантиметрде бізде 2-5 ряд бар деген сөз. Енді обхват бедраны аламыз. 56 көбейтеміз петлямызға. Жаңағы 1 сантиметрдегі петля 1-818. Яғни бізден шықты 101. Оны бөлдік 2-ге алдымен арты, я? 2-ге бөлген кезде бізде 50-де 904 плюс 6 петля дегеніміз. Жан-жағын тиеміз, шамалы бос тұру үшін 6 петля қосамыз. Округлять еткен кезде бізде барлығы 57 петля шығады. Яғни біз инемізге 57 петляны теріп алып бастаймыз. Ал мынау дегеніміз 36, бұл ұзындығы, киіміміздің ұзындығы көбейттік 2-5 рядқа. Ол бізден шықты 90 ряд. Оның 12 рядын резинка қыламыз біз. Резинка тоқымыз 12 ряд. Алып тастаған кезде барлығы 78 ряд тоқымыз резинкадан кейін. Енді бұл дегеніміз сіз кез келген жіппен, мен айтқан жіппен тоқталып қалмай, бұдан жіңішке мүмкін жуан жіппен тоқып өзіңіз алып кете аласыз осылай есептеу арқылы. Осы мен есептеу жолымды алсаңыз, осын суретке түсіріп алып, осы жолмен есептесеңіз, шығатына жерде неше петлямен бастайтыныңыз. Бұл бізде 2 жасқа арналған жакет. Ал қыздар, біз жұмысымызды бастаймыз. Бізде 57 петля болды, я? Енді бізде мынау 0-ның екі жағынан алуымыз керек, е? Мына жағынан екеуін тең-тең алуымыз керек. Сол үшін біз 56 деп жұп қылып алайық. Мінекей, мына жақтан алдым, екі жағынан 10-ын 20, 30, 40, 45, мына жақтан 5-еу алам, 50. Енді 53, 56. Тең болу үшін мен 56 жұп қолып ауыстырып алдым, я, 57-ні. Енді біз ең алдымен бірде бір резинка тоқитын боламыз. Ең алдыңғы екі бізде ине қалады. Сол екі инеден кейін барып, через один біреуін артқа итереміз осылайынан. Бұл бізге бірде бір резинка тоқуымыз үшін керек. Мінекей. Ең мына жақтан да дәл солай тастаймыз. Енді осыған жібімізді іліп шығамыз. Міне осындай түсті көмекші жіппен бастаймын. Біздің жаңа жилетіміздің асты қайылып кетпес үшін, әдемі көрініп тұру үшін. Енді осыны әкеліп каретаға саламыз да. Менде плотность 3-те тұр. Сосын тек жай жүріп шығамыз. Мінекей, іліп шықты бүкіл инемізді. Енді тағы да бір жүреміз. Жүреміз бұрын біздің груздарымызды іліп алайық. Шығып кетпес үшін жіптер.
осында шеттер ілмей қалады, қарап қойыңыздар. Енді осы немен бір 7-8 қатар жүріп шығуға болады. Осы болады. Енді біз арғарай өзіміздің жұмыс жібімізді іске қосатын боламыз. Жалпы жіпті инелерге мына машинаға өзіне сабақта өткізу әдісі болсын, резинка тоқу әдісі болсын, есептеу әдісі барлығы менің каналымда бар. Жоғарыға біртіндеп ссылка қалдырып кететін боламыз. Сол арқылы көріп, толық ақпарат алып шықсаңыздар болады. Егер мен асығыс түсіндіріп жатсам, енді осы жерде біз счетчикті нөлге қойып алайық. Енді осылай тұрғанда біз 3 осы жұмыс жібімізбен кареткада плотность 3-те тұр. 3 қатар жүреміз. Енді біз қазірна бүкіл инелерді алға шығарып іске қосатын боламыз. Одан бұрын мынау тұрған біздегі екі ине қатар қалды ғой ең басында. Соның мына осыны алып, мынау инеге кіргіземіз. Міне. Мына ең шетіндегі, мына астындағыны, мынау тұр, көрініп тұр. Соны аламыз да, мынаған іліп жібереміз. Себебі қазір бұны үлмесеңіздер, мына көмекші жіпті алып тастаған кезде мына сөгіліп кетеді. Енді осыдан кейін барлық инені іске қосамыз. Міне, алға шығарамыз барлық инені. Және плотность өзгертеміз. 4-ке қоямыз плотностьті. Енді осы кезде счетчикті тағы да 0-ге қоямыз. 3 деп тұрғанда 0. Осы жерден бастап біз 12 ряд резинка тоқуымыз керек. Енді бұл жерде бүкіл инеске қосылғаннан кейін шамалы ауырлау болады жүруі. Жіпіміз сәл қалыңдау. Енді бізде ары қарай оларды алып тастаймыз. Декермен, петля улавительмен жұмыс жасаймыз. Мына жерде мына екі инені ең баста қалдырған бірге шығарамыз. Мына әр тесіктің тұсындағы инені босататын боламыз. Босатып, кері тоқитын боламыз. Мінекей мына бірінші иненің тұсы, тесіктің тұсы міне. Осылай шығарамыз, артқа жібереміз де. Сөгіп жібереміз. Сөгеміз де. Мынау ең бірінші тұрған алдыңғы 3 ряд тоқыдық қой біз. Міне, соның біріншісі және екіншісі ортасында қалады да, үшіншісін іліп аламыз. Әрі қарай мына жіптерді іле береміз. Кезек-кезек. Барлығы 12 бұл үстіндегі жіптер. Осылай, барлығын осылай жасап, бірге бір резинканы тоқып шығамыз.
әліп кегіземіз. Және алдыға шарып қоямыз біткен нәрсесін. Одан кейінгі инеге тиіспейміз. Міне, жабық тұсы. Келесі инеге босатамыз келесі инені. Міне. Және осылай босатып шығамыз. Әлдік. Және үшін-үшін әлеміз. Әр қарай. Біреу. Үшеу. Дәу. Бесеу. Ше. Жетеу. Сегіз. Тоғыз. Он. Он бір. Он екі. Резинка шығамыз деп. Келесісін сөкпейміз, одан кейінгісін бұстамыз. Біріншісін әліп алдық. Екіншісі ортасында қалатты. Үшіншісін аламыз. Және екі жіппен тоққан кезде абайлайсыздар. Біреу өлініп, біреу қалып қоймасын. Жалпы осы резинка бірге бір, екіде екі резинка есептеу жолы болсын. Инеге анау жіпті ілу жолы барлығы каналымда бар. Каналыма кіріп, қарап, жаңағы толық ақпарат алғыңыз келсе, видеоларды көрсеңіз болады. Осылай барлығын іліп шығамыз. Мен дәл қазір осы тұрғанда желеттін, алдын тоқып жатырмын. Мен қазір алдына жилеттің басқа түс қосып тоқитын боламын. Үйлестіріп. 2-3 мінекі мұна осы серый түс. Әртүрлі жіпті қосып тоқиға беруге болады. Өздеріңіз сәйкестендіріп түстерді. Және біз алдына каса, узор каса салатын боламыз. Енді қазір мен дәл осы түспен 2 қатар жүремін да. 2-3 қатар жүріп. Сері жібімді салатын боламын. Бізде резинканы 3-4 плотностьпен тоқыдық. Ал енді әр қарай мына үстін 5,5-мен тоқимыз. Міндетті түрде кареткадан плотностьті ауыстырып алыңыздар. 5,5-ға қоямыз. Және счетчикті 0-ге қоямыз. Резинканың несін алып тастаймыз. Енді қазір мен грузды тақып қойсақ болады осы жерде. Грузымыз тағып. Бір үш қатар жүреміз. Плотностьті өзгерттік. Жерде бізде келесі түсті қосатын кезде осындай жіптер қалады, қиындылар. Соны бірден жасырып кететін әдісін көрсетейін мен сіздерге. Мен жерде қысқа қалдырып қойыппын, негізі ұзындау қалдыра беріңіздер. Осылай. Осылай орау арқылы
сундау қалдырсаңыздар, тіптен жақсы олар. Және келесі басқа түс, бізде серый түс. Онына машинаның бізде екінші жағына өткіземіз. Енді осына келіп, кареткаға салып, серый жібімізді тоқимыз. Осылай болады, мына бір жерін қия саламыз. Шамалы тоққаннан кейін мынанда дәл солай жасырып жіберуге болады. Енді біз қазір узор каса жасаймыз. Мынау көк түстен біз 3 рет жүрдік, серыйдан 2 рет жүрдік, барлығы 5 рет жүрдік. Енді узор каса жасаймыз. Узор каса біз 4 петлядан жасауға болады, 3 петлядан жасауға болады. Өз еркіңіз. Біз енді бұл бізде 2 жас болғандықтан бірден 3 петля, 6 петлядан жасаймыз. Неге мына жерден қазір анық көрсетеміз сіздерге. Оны былай есептеп алуға болады. Бізде 56, иә. Так, 2 шетіне ровно қалдырамыз. Мына жерде бізде 8-ді қалдырамыз, мына жақтағы 8-ді қалдырамыз, түртпейміз. Енді мына осыны алсақ, осыны алып бірден шығарамыз. Бұл бізде изнаночный болады. Касамыз жаңағы бостау тұру үшін, е? Енді осыдан кейінгі 3 петляны аламыз. Және қасындағы 3-ші, сонда 6-ау. Менің жаңағы каналымда осы узор каса анық түсірілген видеолар бар. Тоже көріп алам десеңіздер. Жағында дайынмен. Енді анық болды. Міне, мынау бізде 8-ге тиіспейміз шетіндегі. Мынаны шығара берсек болады. Бұл бізде изнаночный болып кетеді, өзі сөгіле береді. Содан кейінгі 3-ді аламыз. Және мына қасындағы 3-ді аламыз. Енді осылай астынан ұстап тартып отырып, мынаны босатамыз енеден. Міне. Жіпке әлінді. Нажақты дәл солай. Өте аккуратны. Бірінші рет неғып тұрсаңыздар, 2 петля мен сесеңіздер де болады. Барлығы 4 петля. Жалп алғанда 4 петля. Нажақтан 2, нажақтан 2. Міне, шешіп алдық. Енді осыларды тек бізге орнын ауыстырып, үлі оғана қалды. Нажақтағында шеше саламыз. Изнаночный болатынды. Узор касамыз. Бос әдем ауып шығу үшін. Неке мынаны мына жаққа тағамыз. Ана өз сөгіле береді, оны сөгілгенге қорықпаңыздар. Ол солайынан біздің қимылдауымызға, мынаны үлуімізге ыңғайлы. Осы мына жаққа әлеміз. Сәл осындай қиындау болады. Касада тартылып тұрады ғой себебі. Және алдына шығарып қойсақ болады. Мынаны да қазір тоқып кетеміз. Неке. Енді дәл осылай екінші жағынан аламыз. Неке бізде мынау шеті. 8 петлямыз. Тиіспейміз, содан кейінгі босатамыз. Неке. Мынау 3-ді аламыз. Босатамыз. Инеден мына 3-ді аламыз. Босатамыз инеден. Және мынаны да шығарып жіберейік. Енді шатастырып алмайық, ана жақпен дәл бірдей болу керек. Міне, мынаны бірінші елеміз. Оң жақтағына. Және мынаны ілеміз.
осылай екі шетіне узор түсті. Және мына ортаға сәсеңіздер де болады. Себебі бізде ортада орын ашық көп қалды. Дәл ортасына істейтін болсақ, бізде міне, дәл ортадағы мынау үшеу. Және мына екеуін босату керекпіз. Босатып алайық бірден. Енді орындарын ауыстырамыз. Орындарын ауыстырамыз да алдыға шығар жүреміз. Және мынанда міндетті түрде алдыға жүрсе, артта қалса бұл тоқмай қалады. Енді узор касадан кейін біз 6 ряд жүреміз. Шығады. Бізде обычно 4 петлядан алған кезде арасын 5-6 қып аламыз. Ал бұл бізде 6 петля болғандықтан арасы жақын болып кете ма деп ойлап тұрмын. Касадан кейін, біз міне каса, касадан кейін 7 ряд колерный гладь жүріп шықтық. Енді тағы да біз узор каса жасайтын боламыз. Арасынан 7 ряд тоқы отыратын боламыз. Дәл жаңағыдай узор каса жасаймыз. Егер шатасып кетем десеңіздер, мұналардың үстінен боя белгі қойып қойсаңыздар болады. Не мұна үшеу, мұна үшеу. Мұнан босатамыз. Енді осы үшеуінің орнын ауыстырамыз. Оларды шығарамыз міндетті түрде. Келесі. Бізде мына үшеуі тұғын. Және мыналарды босатамыз. Мынаған ілеміз, және мынаны оң жаққа ілеміз, сол жақты. Соңғы қаса, бізде мынадан басталды, мынадан босатамыз, үшеу, үшеу, босатамыз. Енді оң жағын шешеміз бірінші. Жіп қалып қойса осылай қиындау болады. Енді сол жағын шешеміз. Және мынаны орын ауыстырамыз.
осы узоркаса жұмыс болуы мүмкін бізге енді шамалы қиындық тудырып. Планша жалпы желеттің өзін тоқу өте оңай. Осы жерде қазір бір қатар жүргеннен кейін көк түсімізді қосамыз. Өзіңіз қиялыңызбен үйлестіріп, әдемі түстерді келтіріп-келтіріп ауыстыра беруге болады. Түк қиыны жоқ. Мен қазір тағы да уже 7 қатар бізге жүру керек болады. Неге? Осы жерде көкпен бір жүріп кетуге болады. Не? Көрсетейін сіздерге мына жерден. Осы жерден жібімізді қиямыз. Мына жіпті мына жаққа іліп қоямыз көк жіпті. Енді міне көкті өткіземіз. Осы жерде мынаны тағы да іліп кетсек болады. Мынаны ұмытып кеттік бізге. Маған тоқып және видеоға түсіріп айту бәрі қиынға соғып тұр. Ұмытып кетіп жатырмын. Осылай. Қазір сол кезде сіз ана жіпті жасырып әуре болып жатпайсыз да, осылай бір жұмыс қып тоқып кетуге болады. Жаңамыз бір рет жүрдік. Міне көкпен екінші рет жүреміз. Мыналарды міне қиып тастай салсақ болады, уже бұлар шықпайды. Тоқылып кетті себебі. Екінші рет. Үшінші рет. Не, узор қаса осылай көрінеді. Неке қыздар дәл осылай. Әр жеті реттан кейін қасамызды салып, жібімізді ауыстыратын кезде ауыстырып, өзімізге керекті түспен. Солайынан бір 22-23 сантиметрдай тоқиымыз. Содан кейін нені мойынды және қолтықты пройма шығарамыз. Және соған дейін өз бетімізше тоқиық. Әр қарай жалғастырамыз. Қыздар, мінекей мен осы ұзындықты тоқып болдым. Менде 23,5 сантиметр шықты. Бұл сантиметр өлшемді қайдан алдық біз? Бұл өлшем әр баланың өзінің жасына қарай, мына қолтыққа дейінгі өлшем болады. Мына қолтықтың өлшемін бөлек алып аламыз да, соның қалғанын осылай тоқып шығамыз. Енді үстіне біз әр қарай қолтық шығарамыз да екі жақтан, және мына жерден мойын алдын шығарамыз. Біз одан бұрын мына сөгіп тастадық қой, біз мына екі жақтан петляларды, соны изнаночный іліп алып шығуымыз керек, міне дәл мынандай қылып. Бұл сол кезде бізде мына беті мынандай болып тұрады. Біз ана спицамен тоққанда да касаның екі жағын изнаночный қыламыз ғой, дәл сол ғой. Касаның екі жағындағы изнаночный. Енді осыны біз машинаға салып тоқып жатырмыз. Енді соны мен сіздерге көрсетейін, қалай іліп шығатынды. Арасында бізде тоқылғандар бар. Соның бәрін босатып шығамыз осылай. Барлығын босатамыз. Резинкаға дейін міне босатамыз. Осы жерден бастап бізде уже резинка, ең соңғысы. Енді осы жерге петля улавителімізді саламыз. Ішіне, петляның ішіне өткіземіз. Екі жіп бұғасын ілініп қалатыр менде. Іліп алдық. Және осылай ұстаймыз да.
Мына жіптерді біртіндеп іліп алып отырамыз. Келесін. Өте оңай. Мына өзі осылай ілген кезде мына осылай жабылады да язычок. Осылай тартып шығарамыз. Осылай барлығын іліп шығамыз. Осылай ілдік. Және осылай тартқан кезде язычок жабылады, тартады. Міне, бізде лицевой оң петляны тоқып жатырмыз осы қазір. Теріс беттен оң петляны тоқып жатырмыз. Барлығын өте қатты тартпай, осылай іліп алып шығамыз. Мінекі соңғы жағы мынаны әлеміз. Және мынау тұрғанды іліп аламыз. Және инемізге тағыламыз. Кигіземіз инеге. Болды мінекі бар болғаны осы. Осылай екінші шағында іліп шығамыз.